Армысыздар, құрметті кәсіпкер ханымдар мен мырзалар, эфирде әдеттегідей бизнес және билік бағдарламасы сіздермен алдағы бірнеше минуттың ішінде мен заңгер Талант Рамазанов боламын. Біз бүгін осы кәсіпкерлердің соңғы 10 жылдың ішінде ұйқысын қашырған және үрейін ұшырған бір керемет кәсіпкерлерге қиындық туғызған жалған кәсіпкерлік проблемасына арнап отырмыз. Өйткені өткен аптада осы барлық кәсіпкерлерді, мыңдаған кәсіпкерлерді үлкен қуанышқа бөлеген жаңалық естідік. Яғни Қазақстан Республикасының парламентінде ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұсынысы қабылданды. Яғни осы жылдан бастап, егер осы заң ақыр соңына дейін қабылданып, президент оған қол қоятын болса, онда Қазақстан Республикасындағы қылмыстық кодекстегі 215-ші бап, яғни жалған кәсіпкерлік бабы алынып тасталынады деген жақсы хабар естік. Осы хабарды нақты осы өзгерісті басынан аяғына дейін даярлап, осы ұсыныстың жүзеге асуына өте үлкен үлес қосқан ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасының орынбасары Жүрсінов мырзаның айтқан пікірін тыңдайық. Содан кейін барып біз осы жалған кәсіпкерлікке байланысты талдауымызды ары қарай жүргіземіз. Басқарма төрағасының орынбасарының айтқан сөзіне құлақ түрейік. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 215-ші бабын қолдану жалған кәсіпкерлік бизнеске айтарлықтай қысым көрсетті. Жалған кәсіпкерлер айыппұл төлеп құтылып келді. Ал оның көптеген контрагенттері қосымша салық, айыппұл мен өсімақы төлеуге мәжбүр болды. Осыны ескере отырып, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің кезекті отырысында жалған кәсіпкерлікке қатысты 215-ші бапты алып тастау туралы заңнамаға өзгеріс енгізу туралы шешім қабылданды. Құрметті көрермендер, енді осы жалған кәсіпкерлік туралы тереңірек айтпастан бұрын, мысалы, осы жалған кәсіпкерлік не деген сұраққа жауапты білмейтін, мүмкін біздің өте бақытты кәсіпкерлеріміз бар шығар. Осындай біздің көрермендерімізге және кәсіпкерлерімізге түсінікті болу үшін біз қысқаша ғана айтып өтейік. Яғни жалған кәсіпкерлік дегеннің нақты мағынасы неде және оны қарапайым тілмен айтқандағы мағынасы неде. Яғни мысалы мен осындай салықты төлеуден жалтару мақсатында мысалы тұрақты мекенжайы жоқ бір азаматтың атына жауапкершілігі шектеулі серіктестікті ашам, немесе жеке кәсіпкерлікті тіркеймін. Содан кейін мысалы салықтан жалтарғысы келетін кәсіпкерлерді табамын. Мысалы 100 миллион теңге пайда тапқан, бірақ осы 100 миллион теңгеден салық кодексіне сәйкес 20% кіріс салығын және 12% қосылған құн салығын төлегісі келмейтін, яғни 32%, осы 100 миллионның 32%-ын мемлекетке төлемей өз қалтасына сақтап қалғысы келетін кәсіпкермен қылмыстық келісімге келемін, және осы кәсіпкер бағанағы мысалы қылмыскер құрған жалған кәсіпорынның есеп шотына 100 миллион теңгені аударады. Және бұл кез келген бір көрсетілген қызмет үшін немесе атқарылған жұмыс үшін деген келісімшарт бойынша, жалған келісімшарт бойынша рәсімделеді. Содан кейін барып бұл, яғни осы 100 миллион теңгені алған жалған кәсіпкерлік, жалған жауапкершілігі шектеулі серіктестік мемлекетке бағанағы 32% салықты төлемейді, тек қана басқа тағы да құрылған жалған кәсіпорындары арқылы осы 100 миллион теңгені шығарып, банктер арқылы қағаз ақшаға айналдырып, бағанағы кәсіпкерге осы 32%-ын қайтарып береді. Және әрине сондай қылмыстық операцияны жүзеге асырған үшін сондай қылмысты ұйымдастырған адам өзіне 5% немесе 10% ақшаны алып қалады. Яғни өкінішке орай, осы біздің республикамызда кәсіпкерлердің біраз бөлігінде осындай қылмыстық әрекеттер орын алды. Және осындай қылмыстық әрекеттердің нәтижесінде мемлекеттік бюджетке өте үлкен мөлшерде ақша түспей қалды. Яғни мемлекеттің өзінің алдына қойып отырған көптеген мәселелері. Соның ішінде әлеуметтік міндеттемелер, яғни зейнетақы төлеу, мысалы денсаулық сақтау мәселесіне, тағы басқа мемлекеттің алдында тұрған функцияларға белгіленген ақша түспей қалды. Яғни мемлекетке және қоғамға өте үлкен зиян тигізді. Сондықтан да осындай қылмыстық әрекеттерді болдырмас үшін біздің заң шығарушылар кезінде қылмыстық кодекске жалған кәсіпкерлік деген бапты қосты. Бірақ осы жалған кәсіпкерлікті қылмыстық кодекске қосқаннан кейін басқа адал кәсіпкерлерде де үлкен проблема туындады. Өйткені біз бағанағы мысалда атап өткен екі қылмыстық мақсатта
құрған топтың ішінде мысалы бір жауапкершілігі шектеулі серіктестік басқа адал кәсіпкерлермен де біраз келісімшарттар жасаған. Мысалы 50 келісімшарт жасаған, сол 50 келісімшарттың тек қана біреуі ғана жалған кәсіпкерлік мақсатында болған. Алайда қылмыстық іс қозғалып, бұл іс сотқа түсіп, сот өзінің үкімін шығарған кезде осы 50 келісімшарттың ішінде қайсысы заңды, қайсысы заңсыз деп өкінішке орай біздің тергеу органдары қарамайды. Яғни бағанағы барлық 50 келісімшарттар жалған болып табылып, сол 50 келісімшарт бойынша жұмыс істеген 49 адал кәсіпкер барлық төленбей қалған салықтар осы адал кәсіпкерлердің мойнына ілінді. Сондықтан да бұл Қазақстан Республикасы бойынша мыңдаған кәсіпкерлерге өте үлкен проблема туғызды. Көптеген кәсіпорындар осы жалған кәсіпкерлермен контрагент, яғни солармен келісімшарт жасасқаннан кейін жабылып қалды, банкрот болды және өздерінің қызметкерлеріне жалақы төлей алмай қалды. Яғни 100 мыңнан астам адам Қазақстан бойынша осы 10 жылдың ішінде үлкен зардап шекті. Сондықтан осы мәселені көп жылдан бері Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы құрылмастан бұрын және ұлттық кәсіпкерлер палатасы құрылып 2013 жылы жұмыс істей бастаған сәттен бастап бұл проблемамен күресіп келе жатырмыз. Заңгерлер, кәсіпкерлер қауымдастығы. Кейбір кәсіпкерлер әрине сот арқылы және Қазақстан Республикасында соңғы кезде пайда болған бизнес-омбудсмен институт арқылы өз құқықтарын қорғады. Осындай өз құқығын бизнес-омбудсменнің арқасында қорғай алған кәсіпкерден біз сұхбат алдық. Осы кәсіпкер өзінің оқиғасын айтып сіздерге түсіндіреді және содан кейін барып біз өз талдауымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Көбінесе мемлекет органы, прокуратура болсын, сот органдары болсын, олай кейбірде нақтылай зерттелмейді ғой. Кешегі біздің болған оқиғада тек қана счет фактурамен ғана шектелген, ал оның тауардың жеткізілуі туралы толық зерттелмеген. Бұған енді ешкімді кінәлауға болмайды. Кейбірде бәрін біріктіріп жібере салады. Көпшілікпен бірге бір адам кінәлі болса, 10 адам бәрі кінәлдей салады. Ол нақтылай әр кәсіпкер өзінен біз сонда мүмкіндік алдық. Осы бизнес-омбудсмен арқасында әр кәсіпкер алмалы сотына келіп дәлелдедік біз. Нақтылы біз заңды растығын дәлелдедік. Алғанбыз кейін бәрі құн салығы толынған, корпоратив табыс салығы төленген. Біз сонда мүмкіндік алдық. Солай біз дәлелдеуге сотта оны дәлелдеп шықтық. Соның арқасында бізге іс қысқартылды. Яғни сіздер көріп отырғандай, бір құмалақ бір қарын майды шірітіп отыр деген жағдайды біз өзіміз көзбе-көз көріп отырмыз. Яғни бір жалған кәсіпкердің бір қылмыстық әрекетінің нәтижесінде көптеген адал кәсіпкерлер үлкен зардап шегіп отырды. Енді бұл проблема әрине өте көп адамдардың заңды мүдделеріне қайшы келгендіктен осы проблемаға әрине өте үлкен көңіл бөлінді. Және енді осы кәсіпкерлер бизнес-омбудсменнің арқасында осы проблеманы қалай шешті және қандай шешімге келді деген сұраққа жауапты тыңдалық. Содан кейін өз талдауымызды жалғастырамыз. Біз осыдан 2015 жылы бір кәсіпкер, өзі басқа жалған кәсіпкер саналып, онымен жұмыс істеген бір 5 жылдың ішінде бірге істеген кәсіпкерлерді, сонда 300-ден аса кәсіпкерлер жұмыс, солардың бәрі сол жалған кәсіпкерлікке субъект болып табылды. Соның ішінде менің өзімден компаниям болды. Айта кететін болсақ, өзіміздің арамызда соттың шешімі шыққан екен, сол өзім кәсіпкер айтты. Сіздер бұны әуре болмай қойыңыздар, бұның бәрібір соттың шешімі шығып қойды. Ешқандай бұның арған шешімі табылмайды. Бесполезно деді. Облысымыздағы кәсіпкерлердің құқық қорғау кеңесінен талқыладық, ұсындық. Соны Атамекен одағымен бірге және осы бизнес-омбудсмен Палымбетов мырзаға шағын кісілер өзінің тарапынан генерал прокуратура арқылы жоғары сотқа бізге шағым жасалынды, кассациялық процесс берілді. Соның арқасында бизнес-омбудсменнің арқасында біз кезінде тексермеген бізде. Шын мәнінде сот бізден ешкім сұраған жоқ. Алматы өтті, біз ешкім сұраған жоқ. Соның 101 мекеменің 46 кәсіп орны біздің шымкенттер. Оның ішінде біз осыдан 5 жыл бұрын төлеп қойған, мысалы, құн ақысы НДС дейміз,
соның бір 793 миллионын қайтару керек болды. За счетын алып тастау керек. Одан кейін тағы да қосымша салық 1 миллиард 323 миллионды қайтадан төлеуіміз керек болды Оны корпоратив табыс салығы дейміз, соны қайталау. Орташа есеппен 2 миллиард 300 миллионды қайтадан біз сол 46 кәсіпкер төлеу керек болды. Енді осы біздің шағымдан кейін мемлекет тарапынан Атамекен одағына бизнес омбудсменнің арқасынан қайтадан жоғарғы соттан кассационный жалоба жасалды да, алмалы сот қайтадан қайтарылды. Сонда біздің кәсіпкерлер қайтадан өзінің терең зерттелуіне байланысты құжаттарын өткізді, дәлелдейді, өзінің растығын дәлелдеуге мүмкіндік алды. Яғни сіздер көріп отырғандай, осы кәсіпкерлер қаншама уақыт және қаншама күш жұмсалды. Осы адал кәсіпкерлердің құқығын қорғау үшін бүкіл бас прокуратура, бүкіл ұлттық кәсіпкерлер палатасындағы барлық заңгерлер, соның ішінде бизнес омбудсмені, оның хатшылығы, яғни көптеген адамдардың күш қосуының нәтижесінде ғана барып, ол біздің жоғарғы соттың деңгейінде ғана шешіліп отыр. Ал осындай деңгейге өздерінің проблемасын жеткізе алмай қалған қаншама кәсіпкер қалды. Өйткені мен өзім заңгер ретінде осындай істерге қатысып жүрмін және осындай жалған кәсіпкерлікке байланысты тергеуді жүргізіп жүрген тергеушілерден сұрадық. Неліктен сіздер ажыратып бермейсіздер? Мысалы, қайсысы адал кәсіпкер, қайсысы шынымен де осы салық төлеуден жалтарғысы келген қасақана қылмыстық пайымдаумен осындай әрекетке барып отыр деген сауалға олар бізге өздерінің уәждерін айтты. Өйткені, мысалы, өз көздеріңізге елестетіп көріңіздер, мысалы, 50 томнан тұратын әрқайсының ішінде 250 бет бар. Мысалы, осы столдың бүкіл бетін алатындай папкалар тұр. Яғни бұл 50 томның барлығы бір қылмыстық іс. Және осы 50 томның кемінде 20 томында, яғни бірінші беттен бастап 250 бетке дейін тек қана кәсіпорындардың тізімі және олардың арасында болған келісім шарттардың тізімі және әр келісім шарт бойынша рәсімделген шот фактуралардың номерлері және суммалары жазылған. Яғни оны тек қана талдап қарау емес, оны жай қарап шығудың, оқып шығудың өзіне, мысалы, бір емес, бірнеше күн кетеді. Ол манашшыры сияқты оқи беруге болады, 5-6 күн. Сондықтан да сондай өте үлкен қылмыстық істерде, әрине сотта да, тергеушілерде де, және осы тергеушілер тағайындайтын аудиторлық компанияларда да уақыт жоқ және мүмкіндік жоқ. Яғни бағанағы жүздеген, мыңдаған шот фактураларының арасында қайсысы адал келісім шарт болды, ал қайсысы жалған келісім шарт болды деп ара жігін ажырату мүмкін емес болды. Жалпы сіздерге түсінікті болу үшін біз ашық қайнар көздерден статистика жинадық. Яғни осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы бар. Біз оны Финпол деп атап үйреніп қалғанбыз. Дұрыс атау осындай. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының мәліметтері бойынша 2016 жылдың ішінде және осы биылғы 2017 жылдың қаңтар-ақпан айларында тіркелген экономикалық қылмыстардың саны қандай болған екен. Жалпы сіздер көріп отырғандай ең көбі 34 қылмыс бұл жалған кәсіпкерлікке байланысты және жалпы экономикалық қылмыстардың мемлекет бюджетіне алып келген келтірілген зияны 17 миллиард теңгеден асып түседі тіпті. Және осындай қызметпен айналысып отырған кәсіпкерлердің сіз көріп отырсыздар, салық төлеуден жалтару 17 қылмыс. Заңгер ретінде айтатын бір ақпарат, салық төлеуден жалтару мен жалған кәсіпкерліктің арасындағы айырмашылық тіпті көзге көрінбейді. Яғни заңгерлердің пайымдауынша салық төлеуден жалтару және жалған кәсіпкерлік деген ол бір қылмыс. Яғни сондағы бізде Қазақстан Республикасында 34 пен 17 емес, жалпы экономикалық сала біздің бизнес саласында салықтан жалтару қылмыстарының саны 50-ден асып түседі. Яғни ол тек қана бір жылдың ішінде. Және бір жылдың ішінде осы бірнеше қылмыскерлер бүкіл бюджетке қаншама үлкен зиян келтіріп отыр. Енді осы жалпы Қазақстан Республикасында нақты қанша жалған кәсіпкерлік тіркелген екен деген мәліметті табу үшін біз мемлекеттік кіріс департаментінің ақпараттарына жүгіндік және осы мемлекеттік кіріс департаментінің веб-сайтында айына бірнеше рет Қазақстан Республикасы бойынша
Жалған кәсіпкерлердің саны қанша деген сұраққа жауап көрсетілген. Яғни бұл кестеде барлық жауапкершілігі шектеулі серіктестіктердің атаулары, олардың құрылтайшылары және олардың бірінші басшылары туралы ақпарат көрсетілген. Бұл 2017 жылдың 14 маусымына сәйкес ақпаратқа қарайтын болсақ, Қазақстан Республикасында 1733 жалған кәсіпкерлік тіркелген екен. Және әрине осы жалған кәсіпкерлікке кім пана болып отыр? Және осы жалған кәсіпкерлік, міне сіздердің экрандарыңызға біз атап өткен статистика келді. Яғни Қазақстан бойынша 1733 ұйым соттың үкімі бойынша жалған кәсіпкерлік болып танылып, және осы 1733 кәсіпкерлікпен қызмет атқарған, келісімшарт жасасқан 10 мыңнан астам, 20 мыңнан астам кәсіпорындар зардап шегіп, мемлекетке осы 1733 компания төлемей кеткен салықтардың барлығын төлеп өтті. Әрине, бұндай қылмыстарды ешкім лауазымды тұлғалардың паналауын жақтаулығынсыз жасай алмайды. Бұны ұлттық бюрода өзі мойындап отыр. Жалпы өткен 2016 жылы осындай 50-ден астам факт тіркелген екен, яғни лауазымды тұлғалардың 23-і осы жалған кәсіпкерлерге жақтаушылық көрсеткен. Яғни олар осы қылмысқа барынша өздерінің көмектерін берген. Яғни өздерінің лауазымдық құзыретін асыра пайдаланудың нәтижесінде 23 жалған кәсіпкерге, соның ішінде 3 кәсіпкерлікке контрабанда бойынша және 15 кәсіпкерлікке заңсыз казино және заңсыз ойын бизнесіне байланысты өзінің жақтаушылығын көрсеткен. Яғни сіздер көріп отырғандай, жалған кәсіпкерлік проблемасы мен Қазақстан Республикасындағы жемқорлық проблемасы бір-бірімен өте тығыз байланысты. Неліктен деген сұрақ қоятын болсаңыз, біз оған өте оңай жауап береміз. Яғни бағанағы жалған кәсіпкерліктен біз мысал келтірген, біз мысалымызда айтып өткен 100 миллион теңгені олар Қазақстан Республикасының ақ экономикасынан көлеңкелі экономикаға шығарғаннан кейін, олар бағанағы 100 миллион теңгені пара ретінде беруге, немесе қылмыстық, террористік қызметті қаржыландыруға қолдана алады. Және бұл 100 миллион теңгенің арғарай қайда кетіп жатқандығын ешкім тексеріп байқай алмайды. Оны экономистер және заңгерлер көлеңкелі экономика деп атайды. Яғни, жалпы осы Қазақстан Республикасында соңғы 5 жылдың ішінде көлеңкелі экономикамен күреске байланысты бірнеше бағдарлама қолданылды. Оның ішінде Қазақстан Республикасы президент әкімшілігімен бекітілген ведомство аралық үлкен жоспар бар. Осы жоспардың ішінде біз бүгінгі таңда қарастырып отырған жалған кәсіпкерлік проблемасы бар. Және осыдан бұрын біз айтып өткен және сіздер бұқаралық ақпарат құралдарында көріп жүрген Қазақстан Республикасындағы барлық азаматтарға арналған, яғни жаппай салықтық декларацияларды өткізу мәселесі тұр. Және Қазақстан Республикасындағы қолма-қол, яғни қағаз ақшаның айналымын барынша қысқарту жоспарлары бар. Яғни осындай жалған кәсіпкерлікті тыю арқылы, содан кейін кәсіпкерлердің және жеке тұлғалардың арасындағы қолма-қол, яғни қағаз ақшаның айналымын азайту арқылы, және үшіншіден біз атап өткен жаппай декларация өткізудің арқасында Қазақстан Республикасындағы көлеңкелі экономиканың көлемі азаяды деген жоспарда, және үкімет өздерінің жоспарын сіздер көріп отырғандай жылдан жылға нақты жүзеге асырып отыр. Енді әрине, құрметті кәсіпкерлер, сіздерде сұрақ туындайды. Жақсы, сіздер айтып өткен ақпарат өте қызық, өте жақсы, бірақ нақты біздерге не істеу керек? Біз осындай проблемалардан қалай сақтана аламыз? Заңгер ретінде сіздерге айтатын қысқаша ғана кеңесім бар. Әрине, біздің уақытымыз өте шектеулі, әйтпесе біз болашақтағы бағдарламаларда осы мәселеге тағы ораламыз деген ойдамын. Кез келген мекемеде ақшаны аямай сіздерге жақсы бухгалтерлер және жақсы заңгерлерді жалдау керек. Және осы заңгерлер мен бухгалтерлер сіз атқаратын қызметтің әрбір қадамында сіз қандай салықтық және жалпы мемлекет тарапынан қойылатын міндеттемелерді орындауыңыз керек деген сұраққа қағаз ретінде сізге өзінің сараптамасын жазып беру керек. Және сіз өз қызметіңізді тек қана осы сараптамаға сәйкес, яғни заң нормаларына сәйкес орындасаңыздар, біз айтқан жалған кәсіпкерлік және тағы басқа проблемаларға соқтығыспайсыздар. Құрметті көрермендер, біз бүгін өте бір жақсы жаңалықты талқыладық. Яғни Қазақстан Республикасында жақын арада
жалған кәсіпкерлік деген 215-ші бап қылмыстық кодекстен алынып тасталынып, және Қазақстан Республикасындағы адал кәсіпкерлерге өз бизнестерін ары қарай жалғастыруға өте үлкен жаңа мүмкіндіктер ашылып отыр. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Болашақтағы бағдарламаларда біз осы мәселені ары қарай жалғастырып, сіздерге жақсы кеңес беруге тырысамыз. Келесі кездескенше аман саулықта болайық. Көп рахмет.